Армысыздар, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұл-бұл Қалнұр қызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Қызылорда облысында 9-шы сынып оқушысын ұрып өлтірді деген күдікпен жасөспірімдер қамауға алынды. Мектептегі әлімжеттік неге азаймай тұр? Тыйылмай тұрған сәби саудасы, құлдық қамыты. Мәжілісмендер қабылдаған заң жобасына 100-ге жуық түзету енгізілді. Жаза қатаңдатыла ма? Оқушы өлімін жасырған ба? Жамбыл облысында 7-ші қазасынан кейін мектеп басшылығы мен ұстазға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Түркістан облысында денесі арықтан табылған оқушы қыздың өліміне қатысты сот үкімі шықты. Марқұм Аружан Орынбай былтыр сәуір айында үйінің артынан өлі күйінде табылған еді. Ал оны өлтірді деген күдікке жоғары сыныпта оқитын екі ер бала ілінген. Бір жылға жалғасқан сот нәтижесінде жігіттер 3 жылдан 16 жылға дейін сотталды. Айыпта орнында отырған сотталушылар 16 жастағы Аружан Орынбайды өлтірді деп былтыр күдікке ілінген. Олар бойжеткеннің ашық түскен фотосын әлеуметтік желіге жариялаймын деп 1 миллион теңге бопсалай. Сол мезетте арада жанжал шығып, екі жігіт қаршадай қызды өлтіреді. Ал денесін арыққа ағызып жіберіпті. Осындай айып тағылған сол кездегі жоғары сынып оқушылары бүгін соттағы соңғы сөзін айтты. Мен ол жерде Аружанның өліміне вообще мүлдем қатысым жоқ. Мына балалардың айтыпжатқаны бәрі жалған маған. Пышақты арып өлтіру арбада біз айтып кеттік, пышақтың бір баланы мынаған бермеймін ғой, апарып өзім ақылдаса алмаймын ғой оның көзін мына жақта. Сотталушы тағылған кінәні сол күйі мойындаған жоқ, бірақ сот сараптамасының нәтижесінде Аружанның тырнағынан бейбарыстың терісі шыққан екен. 3 жыл дұрыс деп ойлаймын. Мына балаға бейбарысқа 16 жыл берген ол дұрыс деп ойлаймын. Кешірім сұраған жоқ, мойындаған жоқ, бірақ экспертиза барлығы дәлелденіп тұр. Барлығы дәлелденіп тұр. Мойындап келіп, ақыр соңында мойындамады. Алайда 16 жылға сотталған бейбарыс Беріктің анасы үкіммен мүлде келіспеймін дейді. Әділдікті талап етем деген ана ұлының ол кезде қойша ауылда болғанын айтып шырыл қағады. Қарсымын дедім ғой, қарсымын. Апелляцияға бересіз ба енді? Мен балам ешқандай кінәсі жоқ. Айта кетейік, бұл апелляциялық сот отырысы бұған дейін Аружанның екі жерінен пышақтықты деген бейбарыс Берікке 16 жыл жаза мерзімі берілген еді. Ал марқұмды сол қаралы кездесуге шақырған Тасқын Төлеп бас бостандығынан шектеу жазасымен құтылып еді. Ендігіде екінші азамат та 3 жылын темір тордың арғы жағында өткізеді. Назерке Күбасова, Алматы телеарнасы, Түркістан облысы. Қызылорда облысында 2 жасөспірім қамауға алынды. Олар 9-шы сынып оқушысының өліміне күдікті ретінде ұсталып отыр. Қайғылы оқиға 18 мамырда Шиелі ауданына қарасты Шеген Қодаманов ауылында болған. Үлкеннің кішіге күш көрсетуі кездейсоқ жағдай емес дейді ауыл тұрғындары. Сол күні де жоғары сыныптағылар өзінен кейінгілерге әлімжеттік көрсетіп соққыға жыққан. Салдарынан 9-шы сынып оқушысы Ерасыл Төребай еш жимастан ажал құшыпты. Жалғыз ұлынан айырылып қайғыдан қан жұтқан марқұмның анасы бұл қасақана жасалған деп ашынады. Балдардың бәрін қатарына тұрғызып қойып ұрған дейді. Сонда менің балам айтты, ұрмаңдаршы, менің денсаулығым жоқ, ұрмаңдаршы деген ғой. Соны естіп, біліп тұрып ұрған ғой, ол әдейлеп істеп тұр ғой, сонда қасақана өлтіріп тұр ғой сонда. Сол менің баламды өлтіргендер әділ жазасын алсын, қатаң жаза, ең қатаң жаза тағайындалса екен дейді. Бұл жыл басынан бері Қызылорда облысында тіркелген 3-ші өлім дерегі. 3-ші де қайғылы жағдайдың басты себебі мектеп оқушыларының төбелесі. Қазір жоғарыда аталған оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалған. Қамауға алынған қос күдікті 10-ші сыныптың оқушылары. Күдікті ретінде 2 кәмелетке толмаған ұсталып қамауға алынды. Оқиғаның мән-жайы анықталуда. Тергеу мүддесі үшін басқа ақпарат жарияланбайды. Қылмыстық іс Қызылорда облысы полиция департаменті бастығының тікелей бақылауында.
Жамбыл облысында оқушы өлімін жасырды деген айыппен мектеп басшылығынан бастап, орынбасары мен ұстазына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Еске салсақ, 30 сәуірде Байзақ ауданы Құмжота ауылындағы орта мектепте 9 сынып оқушылары 8 оқитын ұлдарды даладағы дәретханаға кіргізіп ұрған. Салдарынан оқиға орнында бір жеткіншек жан тапсырған еді. Ағарту ошағының қызметкерлері алғашқыда оқушының жағдайы дене шынықтыру сабағынан соң нашарлап, жүрегі тоқтады деп мәлімдеді. Бірақ сот медициналық сараптамасынан соң кәмелетке толмаған баланың кеуде тұсына тиген соққыдан қаза болған анықталды. Қазір полиция тарапынан қылмыстығы жүргізіліп жатыр, ал әлімжеттік жасаған 15 жастағы күдікті қамауға алынған. Ата-анасы мектеп директорына ұлының орта мектеп оқушыларының жүйелі құдалығын байланысты мектепке барғысы келмейтін бірнеше рет айтқан. Өкінішке орай мектеп басшылығының тарапынан дер кезіне шаралар қабылдаған салдарынан жас жетекші қырынан тыйылды. Директора қатысты қылмыстық кодексінің 432 бабымен қылмыстық жасырап қалу фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Жыл басынан бері елімізде 3 нәресте саудаланбақ болған. Біздің елде сәбилердің бағасы 100 мың теңгеден бастап 2 миллион теңгеге дейін барады екен. Мұндай сандарды ішкі істер министрлігі таратты. Бүгін мәжілісмендер адам саудасы мен вандализм туралы заң жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Құжатта интернет арқылы сексуалдық қызметтерді ұйымдастырған үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Жалпы депутаттар заңға 100-ге жуық түзету енгізген екен. Құжаттағы жаңашылдықтарды Өмір Серікбекұлы түсіндірсін. Құлдыққа түсіп, өзге елге еркінен тыс жер аударылып, жұмысқа жегілген жандардың құқығын қорғайтын заң жобасы бүгін екінші оқылымда қабылданды. Депутат Марат Башимовтың айтуынша, құжатқа мәжілісмендер 100-ге жуық түзету енгізген. Енді құлдықта жүрген адам анықталса, бірден ішкі істер, денсаулық сақтау, еңбек министрліктері секілді құзырлы органдар бірігіп жұмыс істейді екен. Яғни жәбірленуші толық қанды қорғауға алынады деген сөз. Тіпті 30 күн ешкім тиісе алмайды. Қараңызшы, бұдан өткенде зорлық зомбылық психологиялық жүр, неде жүреді ғой. Қорқады айтқанға, кім одарға тиіскенде заңда біз жазып жібердік. 30 күн ешкім одарды мәжбүрлеуге, сендер айтыңдар, сендер айтпайды. Ол кісі демалып алу керек, өзінің несін есін жиып алғаннан кейін сондай ғана береді деп әр жағына құқын қорғап қойдық. Ішкі істер министрінің орынбасары Марат Қожаев былтыр Бахрейнде 17 қазақстандық қыз сексуалдық құлдықта болғанын айтады. Біздің полицейлер аталған елге сұрау салып, отандастарымызды туған жеріне қайтарыпты. Жалпы өткен жылы адам саудасы бойынша 93 іс тіркелген екен. Бүгін қабылданған заң жобасында сексуалдық қызметтерді интернет арқылы ұйымдастырған үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Марат Қожаевтың айтуынша, бұл адам саудасымен кешенді күресуге бағытталған құжат. Этот закон определит. Бұл заң адам саудасына қарсы күресте құзырлы органдардың нақты қадамдарын айқындайды. Аталған мәселенің салдарымен емес, оның алдын алуға септеседі. Бұл құжат жәбірленушіге әлеуметтік жағынан толық көмек беруге бағытталған. Мәжілісте заң жобасы қабылданды. Енді ол сенатқа жіберіледі. Заң жобасы жаңа туған сәбиді сату фактілеріне де тоқтау салады екен. Бұрындары перзентханада безбүйрек ана баласын жасырын түрде оңай саудалап келген. Себебі нәрестеде жеке сәйкестендіру нөмірі болмаған. Енді бала туа салысымен оған ат қойылмаса да жеке сәйкестендіру нөмірі беріледі де ол ақпараттық жүйеге енеді. Айтпақшы, бүгінгі құжатта ілеспе заң ретінде вандализм бойынша да норма бар. Бұдан былай бөтеннің мүлкін бұзғандар 50 тәулікке қамалат, немесе 740 мың теңгеге дейін айыппұл арқалайды. Айта кетейін, заң жобасын депутаттар екінші оқылымда қабылдады. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Жамбыл облысына қарасты Қордай ауылында таңғы сағат 5-те сауда орны өртке оранды. Қызыл жалыннан 500 шаршы метрлік орталықтың жартысы түгел жанып кеткен. Асхана аумағынан басталған өрт жанында тұрған тұрмыстық тауарлар дүкенінде шарпыпты. Тұрғындардың сөзінше өрт сөндірушілер оқиға орнына кештетіп жеткен. Салдарынан 5 сауда дүңгіршегінің түгі қалмапты. Ал құтқарушылар жалынның жайылғандығы туралы хабарлама жарты сағат кеш түсті деп отыр. Тілсіз жауды тоқтатуға 3 техника мен 17 өрт сөндіруші жұмылдырылған. Әзірге шығын көлемі белгісіз, есептеу жұмыстары басталды. Сағат 06:40 минутта толық сөндірілген. Өрт сөндіру бөлімшелерінің қызметкерлерінің шұғыл және сауатты әрекеттерінің арқасында жақын тұрған ғимараттарға өрттің өтуіне жол берілмеген.
Өрттің шығу себебімен материалдық шығыны қазіргі уақытта анықталуда. Оқиға орны анықтаушымен өрт сынақ лабораториясы жолданды. Биылдың өзінде ел аумағында 33 орман және 100-ден аса дала өрті тіркелген. Тілсіз жаудың алдын алу үшін қазір республиканың барлық аймағында қызыл жалынға қарсы бақылау жұмыстары күшейтілген. Төтеншеліктердің ақпарынша елдегі мемлекеттік орман қор алқабы бүгінде 30,9 миллион гектарды құрайды. Оның ішінде 13,7 миллион гектар алқап орманмен көмкерілген жерлер. Әкімдіктер мемлекеттік өртке қарсы қызметі жоқ елді мекендерді қорғау үшін бүгінгі таңда республикалық 720 өрт сөндіру бекеті құрылды. Ол деп отырғанымыз, жаңа өрт науқаны басталған кезде барлық өртке құрылымдар қызметкерлері біздің төтенше жағдай департаменттерінде оқу сабақтарын өтеді. Төтеншеліктер дабылынан соң өңірлерде мамыр маусым айларында профилактикалық іс-шаралар жоспарланған. Бұл жұмысқа республика бойынша 50 мың адам мен 10 мыңнан астам техника жұмылдырылады. Қызыл жалын тұтана қалса әуе күштерде тартылатын болады. Бүгінде су төгетін құрылғылармен жабдықталған қазавия құтқару авиациясының 19 борты әзірленген. Биыл 3-8 миллиард қаражат бөлінді. Бұл қаражатқа жаңағыдай жоғарыда айтып кеткен өрт сөндіру техникалары бар, тракторлары бар, басқа жабдықтар алынып жатыр қазір уақытта. Мына кешенді жоспар ол деген 5 жылға бекітілді. 5 жылдың ішінде осы мен жаңа айтып кеткен 1000-нан астам автокөлікте жаңағы мына өртке қарсы техника ғой, барлық сол алынатын болады. Енді жаңа мен басында айтып кеттім, биылғы жылға министрлік тарапынан 15,4, жергілікті атқарушы органнан 3,8 миллиард қаражат бөлінді. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Жайылған жерасты суы, лайға толған көше, Маңғыстауда бүтін бір ауыл батпаққа батып отыр. Жергілікті әкімдік мәселені шешуге неге асықпайды? Алматының Алатау ауданында тұрғындар кәріз суының қолаңсайысыне тұншығып отыр. Көпке жайсыздық тудырған мәселенің жай жапсары сәлден соң. Ақтауда элиталық тұрғын үй кешенінің азаматтары іргеден салынып жатқан дәмхана құрылысына қарсы. Көлік тұрағы болуға жет жер неге кафеге айналып кеткен? Тікелей эфирде жаңалықтар. Маңғыстауда бүтін бір ауыл батпаққа батып отыр. Өйткені елді мекенде жер асты суы көп. Оған жаңбырдан соң ми батпаққа айналатын көшелерді тағы қосыңыз. Азаматтар енді осының бәріне кәріз суы араласып, құдықтан алып ішер тіршілік нәрі ластанды деп дабыл қағады. Ал жергілікті әкімдік мәселені шешуге асықпайтын сыңайлы. Өңірдегі әріптес мән-жайды баян етсін. Мұнайлы ауданы Атамекен ауылындағы Көктем шағын ауданында жерасты суы мәселесі басталғанына 9 жыл. Содан бері тұрғындардың бармаған жері баспаған тауы қалмапты. Елді мекенде жаңбыр жауса мұндағы жерасты суы көтеріледі. Салдарынан тұрғын үйлердің кәріз құдығы толып, лас су көшелерге жайылады. Мүлдем жерге сіңбейді. Содан бері әркім үйінің ауласындағы суды арнайы техникамен сорғызып әлек. Қазір бұл зардапты тартқан үй саны 400-ден асып жығылыпты. Біздің астының бәрі осындай су, міне біздер осы дренаждан осындай сулардан қиыншылық көріп отырмыз, міне көктем тұрғындары. Тек мен емес, осы жерде бәр үйдің астары осындай су шығып отыр. Баспананың іші қазірдің өзі ылғал тартып істеніп тұр. Ал тұрғындардың өзі үй ішінде етік киюге мәжбүрміз деп шағым айтады. Мұндайға шыдамаған кейбір отбасылар қаладан пәтер жалдап кеткен. Ал әкімдік мәселені шешу үшін көшелерге құбыры жіңішке сорғы қойыпты. Бірақ оның қауқары жоқ. Құбыр аузына жиі қоқыс жиналып бітеліп қалатын көрінеді. Көл болған көшелер кеппей осылайша балаға да ересектерге де қиындық туғызып отыр. Мен кеше әкімшіліктен 3 бадауы су тарттырдық 8 губтан. Содан кейін өзім 5000-нан 5 бадауы су тарттырдым. 3 сағаттан кейін қайтадан ауламыз осы жағдайға түсті міне. Құдығымыздың мына жағдайы мынандай, астынан су көтеріліп шығады. Жағдайы келген адамдар үйлерін бұзып салып атыр. Жағдайы жоқ адамдар квартираға кетіп атыр. Потому что үйде өмір сүру жағдайы жоқ. Полдың асты су, аула су, туалетке адамдар бара алмайды. Ұят болса да. Бізге канализация керек. Бізге дренажный система керек. Атамекен аула аумағында қазір 8 дренаж жүйе жұмыс істейді. Бірақ жаңбыр көп жауғанда олардың күші жетпейді. Сондықтан тағы 4-уіне қаржы бөлінген. Енді оның іске қосылуын шалшықта отырып күтуден басқа амал жоқ. Канализация
дренажмен бірге деген жобалық сметалық құжаттамасына өткен жылы 23 жылы қаражат бөлініп, қазіртінде жоба толықты аяқталды, мемлекеттік сараптамаға тапсырды. Бұйырса осы шілде айына дейін мемлекеттік сараптамадан оң қорытындысын алсақ, біз құрылыс жұмыстарын жүргізуге бюджеттік өтінім береміз. Әкімдік алдағы уақытта жерасты суының қайдан шығып жатқан анықтап, көлемін білу үшін техникалық зерттеу жүргізбек. Азаматтардың әзірге артар үміті осы ғана. Фариза Өтесбай, Мұқағали Нұрдәулет, Алматы телеарнасы, Маңғыстау облысынан. Алматының Алатау ауданының тұрғындары бірнеше күннен бері кәрізден шыққан қолаңса иіске тұншығып отыр. Өйткені құдықтағы лас су көшені жайлай сырт қаққан, осының кесірінен жұртшылық аулаға шығып таза ауамен тыныстаудан қалыпты. Алақаудан ықтауға кіріскен қызметкерлер кәріз құбырының бітеліп қалғанын айтады. Бұған құдыққа жабылған қақпақтардың ұрлануы себепті жауаптылар. Көпке қолайсыздық туғызған мәселенің жай жапсарын сюжеттен көріңіз. Түнде сасығанда енді мүмкін емес. Енді мұрныңды маскамен, даже маскамен үйде жүресің. Көңілдері күпті Шапағат ықшамауданының тұрғындары таза ауамен демалудан қалдық деп күйінеді. Себебі бірнеше жыл бұрын орталық кәріз желісіне қосылғанда қуанған тұрғындар енді лас тіршілік нәрі құдыққа жиналып көп тәбігерге салғанын айтады. Бірнеше күннен бері үйімізден шыға алмай жүрміз деп жұрт шағымын жеткізді. Көшені жағалай аққан кәріз суы мұндағы тұрғындардың әбден титығына тиген, себебі одан шыққан қолаңса еспен демалу мүмкін емес дейді. 10 күнге жуық мәселе шешілмеген тұрғындар енді терезе ашудан да қалдық деп отыр. Ой, сасы күндізді, түндізді, вебуатты сасып тұр ғой бір. Аққан ағып жатыр. Терезе ашуды қалдық, көше шығып отыруды, жүрігуді қалдық қой. Болмайды, болмай паратыр. Едеге сұмдық болған, бір жасайтын уақыт келді ғой, жақсылап тұр. Орталық кәріз желісіне ықшамауданның бір бөлігі ғана қосылған екен, екінші кезеңі әлі толық аяқталған жоқ дейді қалалық энергетика басқармасының мамандары. Ал қазіргі уақытта құдықтағы суды тоқтатып реттеу үшін мұнда екі бригада жұмыс істеп жатыр. Кәріз жүйесінің бұзылуына оған түскен құрылыс заттары себеп дейді. Енді бұндай ақау бізде қазір таңда бірінші рет болып тұрғандықтан Алматы мемлекеттік коммуналдық мекемесімен бірге мердігер жұмыстарын атқарып жатыр. Ақауды қалқалы алдына кетіру. Дегенмен бұл жерде кәріз құдығының жаңағы ұрлануы көп болғандықтан кәріз құдығы ашық қалады да сол себепті жаңағы строительный мусор дейді, солар түсіп ішіне құртылып жатыр. Таза ауамен тыныстағысы келген тұрғындардың уәжі бір, алақауды анықтап дереу лас суды тоқтатқан әкімдік қызметкерлері кәріз желісінің қалпына келтірілгенін жеткізді. Енді ықшамауданды толық тексеріп, ашық қалған құдықтарға қақпақтар орнатамыз деп сендірді. Бауыржан Жақсымбет, Хангелді Ахметханов, Алматы телеарнасы. Тынысымыз тарылып, аумағымыз азайды. Осылай деген Ақтаудағы элиталық тұрғын үй кешенінің азаматтары дәмхана құрылысына қарсы. Дәл іргеден салынып жатқан қоғамдық орынның иесі пікір тыңдап рұқсат сұрамақ түгілі сөйлесуге келгендерді тыңдаудан қашатын көрінеді. Өңірдегі әріптес жағдайды баяндайды. Элиталық үйден баспана алып жыларман болған жандардың жанайқайы екі жылдан бері басылмай тұр. Үйді сатарда мердігер көлік тұрағы болады деп уәде бергенді. Енді ауладағы сол ұлтарақтай жер дәмхана орны болып шыға келді. Кәсіпкер құрылыс бастағалы тұрғындардың өз ауласында еркін жүріп тұруы мұңға айналған. Осы үйді алғанымызға екі жыл болды. Бізге алғанда мына жерде өзінің паспортты объект деген болды, мына үйде алдында мынандай ештеңе болған жоқ. Мынаның бәрі парковка болатын. Біз мына бизнес-класс үйді өзін қызығып алдық. Енді үй бітуге жақындағанда мынау тап болды, пайда болды мына стройка. Жүріп отыр. Бұған айтса, бұл адам шырылдайды. Мен рұқсатым бар деп. Әкиматқа барса, әкимат анамды алдап шығарып салады. Қарап отырмыз. Бізге дейін адамдар сатқан дейді. Вычкісі де ертең ана үй шыға тамақтың иісін бір үйге кіреді. Сасып дейді. Ана артында дейді, мусорын артына шығарады. Ертең шыққан, анау бәрі үймілейді, құмырсқаның бәрі мына жерге дейді. Мен иесіне айтқан басында мына жерді қазып жатқан кезде, мына жерге болмайды ғой сенікі, мынау тіпті заңсыз ғой деген, менікі заңды дейді. А заңды болса ертең мына жерге 15-30 метр сиятын парковкаң бар ма дедім сенің де. Иесі бұрылып алды да тайды ештеңе айта алмай қалды, сол кезде жауап бере алмай қалды. Мазасы кеткен халық кәсіпкермен сөз таластыруда нәтиже шықпаған соң жауапты мекемелердің есігін қаққан. Бірақ олардан да мардымды жауап болмапты. Қалалық құрылыс бөлімінің мамандары болса, бұл жердің жобасын енді өзгерту мүмкін емес деп отыр. Өйткені кәсіпкердің бұрынғы жер телімі мемлекетке қажет болып қайтарылғандықтан орнына осы учаске ұсынылған екен. Аталған мәселе бойынша енді тұрғындар тарапынан бірнеше арыз түсті. Біздер осы тұрғындардың арызын басшылыққа ала отырып, Маңғыстау облысының прокуратурасына, Маңғыстау облысы мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау мекемесіне, басқармасына, жер инспекциясына жолдадық, хат жолдадық, құқықтық баға беру бойынша.
Біз мына жерде келісуші орган болғандықтан, мемлекеттік мекеме болғандықтан, біз кәсіпкердің құқығына кіре алмаймыз. Мемлекет пен кәсіпкердің айырбасы тұрғындарды көлік тұрағынан айырып, балалардың аулада еркін ойнауына кедергі болып отыр. Ал әзірге мәселені кімнің қалай шешетіні белгісіз. Фариза Садатқызы, Мұқағали Нұрдәулет, Алматы телеарнасы, Ақтау. Алматыда өткен Қазденд Экспо көрмесінде 100-ге жуық компания стоматологиялық қызмет түрлерімен соңғы үлгідегі жабдықтарын ұсынды. 2500-ға тарта қатысушының арасында жетекші мамандар, шетелдік сарапшылар және қала тұрғындары бар. Жиналғандар емдеуге қолданылатын заманауи технологиялар мен тың әдістерді тамашалауға мүмкіндік алды. Толығырақ тілші материалында. Елдегі Қазденд Экспо алғашқы мамандандырылған стоматологиялық форумының ауқымы жылдан жылға кеңейіп келеді. Саладағы инновациялық өнімдер ұсынылатын алаңда 100-ге жуық компания бас қосады. Бүгін Орта Азия мемлекеттерінің тіс дәрігерлері өз өнімдерін таныстырып, заманауи стоматологиялық технологиялар бойынша семинарлар өткізді. Көрме серіктестер табуға ғана емес, тұтынушылардың назарын аудартуға мол мүмкіндік береді, дейді ұйымдастырушылар. Существуем уже более 17 лет в этом году. Биыл біз 17-ші көрмені өткізіп отырмыз. Оның басты мақсаты тіс дәрігерлерін біріктіріп, стоматологияда ұсынылатын қызметтерді кеңейту және елімізде бұл бағыттарды дамыту. Көрмеге балалар тістерінің саулығы мен эстетикалық көрінісін жақсарту бойынша толық қызмет кешенін ұсынатын Kids Tom стоматологиялық емханасы демеушілік жасаған. Бүлдіршіндердің сүт тістеріне циркони тіс сауытын жасауды алғаш болып бастаған клиника бүгін өз өнімдерін таныстырды. Мы на выставке представляем коронку. Бүгін көрмеде біз өзіміз даярлаған циркони диоксидінен жасалған балалар тіс сауытын ұсынып отырмыз. Себебі Қазақстанда 3 жасқа дейінгі балалардың тістерінің зақымдану жиілеп барады. Сондықтан емнің эстетикалық тұрғыда жүруі үшін біз ауыз қуысымен толықтай биоүйлесімді циркони диоксиді бар тіс сауыттарын ойлап таптық. Мы не часто являемся спонсорами, это наши первые шаги. Біз көбіне демеуші бола бермейміз. Бұл біздің алғашқы қадамдарымыздың бірі. Алда тек Қазақстанда ғана емес, басқа да көрмелерге қатысуды жоспарлап отырмыз. Заман ағымына ілесіп, мамандарды дамыту үшін мұндай іс-шараларға қолдау білдіру маңызды. Көрме 17 жылдан бері үздік кәсіби алаңдарда өткізіліп келеді. Қазденд Экспоның жылына 2 рет, яғни мамырда Алматыда, қыркүйекте Шымкентте өтуі дәстүрге айналған. Жансая Олжабек, Аида Иманәлі, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы. Елімізде жыл басынан бері 6000-нан астам көлік апаты тіркелген. Ал былтыр 1942 адамның өмірі жолда қиылыпты. Тағы 22000-нан көп адам зардап шеккен. Мамандар мұндай жағдайдың жиілеуіне жылдамдықты қалыптан тыс асыру себептеп отыр. Жол төсемдерінің сын көтермеуі тағы бар. Ал сапаның нашарлауына саладағы кадр тапшылығы әсер ететін көрінеді. Елде қазір бұл мәселе өзекті. Өйткені жастар жолшы мамандығын таңдаудан тартынады, дейді. Жол активтері ұлттық сапа орталығының қызметкерлері. Жол саласында 10 жылға жуық еңбек етіп, мол тәжірибе жинақтаған Ердос Леспегұлы мамандығын айрықша бағалайды. Ол республикалық маңызы бар жолдардың салынуына үлес қосқан. Еңбек жолын асфальт төсеуден бастапты. Сол 2013 жылдан бері осы жолдамыз ғой енді. Осы бүкіл Қазақстан жолдарын салып келе жатырмыз. Алматы Өскемен тас жолын салдық. Одан кейін осы Қазақстан бойынша Астана Теміртау, Астана Павлодар жолдарын салдық. Одан кейін қазіргі жүріп жатқан объектілер бойынша Қарағанды болсын, Балқаш, Қарағанды-Балқаш объектілерінен жол салдым. Өз ісіне жауапкершілікпен қарайтын маман иесі бүгінде жол активтері ұлттық сапа орталығында зертхана бөлімінің меңгерушісі қызметін атқарып жүр. Мамандығым сабырлық пен батылдықты ерекше талап етеді, дейді ол. Әрбір саланың өзінің бір қызықтары бар деп ойлаймын, есептеймін. Қарағанды-Балқаш объектілерінен жол салдым. Қытай компанияларымен жұмыс істедік. Сол қызығы басында тілді білмей жаңағындай бір біріне түсінбейміз жаңағы қытайлармен. Сөйтіп жаңағы уақыт келе сол қытайлармен қытайша сөйлесіп, олар да қазақша сөйлесіп сондай қызық жағдайлар болған негізінен. Әріптестерінің сөзінше Ердос өз ісінің қыр сырын толық меңгерген білікті маман. Бұл қызметке келгеніне небәрі бір жыл болса да қарым қабілетін көрсетіп қызметтестерінің ықыласына бөленген. Іскерлік қатынастан бөлек адами қасиеттерін ерекше бағалаймыз, дейді серіктестері. Мердігер мекеме ретінде бастаған сол жерде сарапшы мамандығын атқарған, яғни жолдың ішінен біледі, қалай істеліп жатқанын, қандай материалдарды өткізу қажет екендігін бәрін уже ішінен білгеннен кейін осыны жұмысты ары қарай оңай алып кетті деп айта аламын. Біліктілігі, дәрежесі, ақылы
өзіне сай. Жол активтері ұлттық сапа орталығының Алматы қалалық филиалында 20-дан астам қызметкер жұмыс істейді. Мекеме Жетісу, Алматы облыстары мен қала бойынша салынып жатқан жолдардың сапасын, жол белгілерін тексерумен айналысады. Жолшы салаға маман жетіспейтінін де жасырмайды. Кадр тапшылығы жол сапасының нашарлауына алып келетінін жеткізген маман жастарды осы бағытқа барынша баулсақ деп отыр. Әйгерім Пернебек, Айғаным Ахунбай, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Осымен бүгінгі айтарымыз тәмам. Аман сау болыңыздар.